Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Қазақстан жауынгерлік өнер қауымдастығы президентінің жүлдесі үшін Full Contact каратеден алғаш рет республикалық турнир өтті. Ашылу салтанатында жауынгерлік өнер қауымдастығының директоры Абат Соматұлы Иманбаев қатысушыларға сәттілік тілеп бірнеше федерацияның өкілдерін Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл мерекелік медалімен және құрмет грамоталармен марапаттады. Финалдық кезеңін тамашалауға қауымдастық президенті Кәрім Мәсімов арнайы келді. Ал турнирде аталған ұйымның қарамағындағы федерациялардан іріктелген 16 жауынгер спортшы бақсынады. Жалпы жүлде қоры 10 миллион теңгені құраған турнирде жеңген де жеңілген де құр кетпеді. Мысалы, ұйымдастырушылар кезең сайын жеңіске жеткен спортшыға 400 мың теңге қаржылай сыйақы тағайындаса, жеңілген спортшы 200 мың теңге иеленеді. Финалға дейін осылай спортшыларды көтермелеп, финалда жеңген спортшы 1 миллион теңге, жеңілген спортшы 600 мың теңгені қоржынына салады. Full Contact Karate, шығыс жекпе-жек өнерінің бірқатар түрлерінің техникалық элементтерін біріктіріп дамытқан спорт. Сонымен қатар бұл жауынгерлік өнер философиясының өнерді және орындау техникасын біріктіретін жекпе-жек өнердің бірде-бір түрі. Сондықтан Қазақстанда Full Contact Karate жылдан жылға танымал болады деп сенудеміз. Бұл оң үрдіс өз жалғасын табатынына сенімдімін. Өйткені Full Contact Karate спортшылардың тек жекпе-жек ғана емес, сонымен қатар жігерлік қасиеттерін дамытады, оларға өз-өзіне деген сенімділігін арттады, рухын шыдайды. Full Contact Karate бұл спорттық каратенің бір түрі десе де болады. Ол 1972 жылы Америка Құрама Штаттарында ресми түрде пайда болғанмен түпкі шығу кезеңі одан да арыда жатыр. Full Contact Karate бастан аяққа дейінгі бүкіл денеге қатты күшпен соққа алмасу дегенді білдіреді. Ал жексенбіде елордада өткен жекпе-жек кешінде жанкүйерлер нағыз жауынгерлердің айқасына куә болды. Батырлардың айқасы 8-де бірінші финалдан басталды. 8 жұп ширек финалға өту үшін шаршы алаңның көрігін қыздырды. Мұнда халықаралық дәрежедегі төрешілер жиналған. Бәрі тәжірибелі. Ең кемі 10-12 жылдық тәжірибелері бар. Олар карате, джиу-джитсу және кикбоксингке төрелік етіп жүрген азаматтар. Ортадағы төрешілер мен бас төреші арасында ауысып отырамыз. Сол себепті бүгін өте жоғары деңгейде және әділ төрелік жасалып жатыр. Бастысы төрешілердің өз жауынгерлері бұл турнирде жоқ. Яғни төрелік ешкімге тәуелсіз жүруде. Ал 4-те бірінші финалда ММА-дан спорт шебері қарағандылық Али Испаев пен елордалық Айбек Қаден арасында тартысты шаршылының бәсекесі орын алды. 3 раундтық жекпе-жекте қос қарсылас алдымен бір-бірінің аңдысын аңдап, соққыға соққымен жауап беріп отырған, кейін ашық шабуылға көшті. Бірнеше дәл соққыларында тигізді. Тең дәрежеде өткен кездесу нәтижесінде төрешілердің бірауыздан шешімімен Али Испаев жеңіске жетіп, жартылай финалға шықты. Бұдан да жақсы жұдырықтасуыма болатын еді, бірақ қарсыласым екеуміз бірге өскеміз, бауырым деуге де болады. Жеребе бойынша екеумізге төбелесуге тура келді. Рингте қарсылас болсақ та, оның сыртында бауырымыз. Бұл жерде бәрі жақсы өнер көрсетіп жатыр. Ал каратэ, комбат, шетелге жақын, бізге сол жақтан келді ғой. Бірінші рет осы турнирде бақ сынап тұрмын. Жаман емес, қарсыластар да лайықты. Мұнда тек күресіп және аяқтан тұрып жүріп жұмыс істеу керек. Осы ширек финалда екі кездесу уақытынан бұрын аяқталды. Джиу-джитсудан спорт шебері Владимир Михеев, кикбоксингтен спорт шеберіне үміткер Серікжан Дүйсенбаевтан техникалық нокаутпен ұтылса, дәл осылай жекпе-жектен халықаралық дәрежедегі спорт шебері қостанайлық Аманбек Раманқараев, елордалық кикбоксшы Жасұлан Нежимовты ұтты. Кездесу екінші раундта тоқтады. Ал панкратионнан халықаралық дәрежедегі спорт шебері елордалық Сабит Жүсіп пен джиу-джитсудан спорт шебері Алмат Бақытбекұлы арасындағы келесі ширек финалдық жекпе-жек қызықты өрбіді. Елордалық спортшының тәжірибесінің мол екені әрбір қимылынан байқалып тұрды. Оның жақтан, бүйірден соққан соққылары қарсыласын біраз есеңгіретіп тастады.
тіпті нокдаунға да түсірді. Аяқпен де біраз соққыларын қарсыласына дарталды. Сөйтіп, үш раундта Бақытбекұлының айла жасауына морша бермей, айқын жеңіске жетті. Сосын Сабит Жүсіп жартылай финалда да жеңіске жетті. Қарағандылық Али Испаев пен өткен кездесуде қос қарсылас финалға өту үшін барын салды. Аяқтан бүйірден бір-біріне соққы қалмасып, қажет жерде қорғануды да естен шығармады. Бір сәті келгенде елордалық спортшы қарсыласын шалып та құлатты. Іштен тұмсықтанда берген соққылары дөп тиді. Қарағандылық спортшы да осал емес, ол да ұтымды әдіс жасап, бірнеше рет айласын асырды. Үшінші раундта белсенді қимылдап тура бағыттаған соққыларын қарсыласына дартып та жіберген еді. Дегенмен тәжірибесі мол, Сабит Жүсіп басымдық көрсетіп финалға өтті. Кішкене тәжірибем жетпей қалды. Жұдырықтаспағалы көп болып еді. Бірақ алдағы уақытта қайта оралам. Ешқандай өкініш жоқ. Рингке шыққасын лайықты ұтылғанда тұрған ештеңе жоқ. Өзімнің жаттықтырушым Зафар Саидовқа және өзімнің жауынгерлік клубыма алғысымды айтқым келеді. Спортпен шұғылданыңыздар, өздеріңізді сақтаңыздар. Финалдық жолдаманы сарапқа салған келесі кездесу Серікжан Дүйсенбаев пен қостанайлық Аманбек Жаманқараев арасында өтті. Жан алысып жан беріскен жекпе-жек барысында Жаман Қараев қарсыласын күрес әдісімен бірнеше рет алып орды. Рингтің бір қапталына таяп қойып төмпештеп те алды. Екінші раундта Дүйсенбаевты иықтан асыра лақтырып, мықтылығын одан әрі дәлелдей түсті. Тек үшінші раундта аздап белсенділік танытқан, алайда бұл әрекеті жеңіске жетуге көмектеспеді. Нәтижесінде финалға қостанайлық жекпе-жек шебері жолдама алды. Бәрі жоспармен өтті. Дайындық нормально болды. Мінекей, тамаша, қымбатты спортсүйер қауым. Біз оқ бойы оза шауып жеңіс тұғырынан көрінген азаматтың есімін анықтауға бірер санауға сағаттары өте жақсы керемет. Ол жағынан ұшқандай қағым ойым деген жоқ. Бәрі жақсы ойағыдай бәрі. Ал финалда Аманбек жеңіске жетіп 1 миллион теңгемен жеңімпаз белдігін қанжығасына байлады. Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайына жиналған жанкүйерлердің елебесін қоздырған тартысты кездесуде ол елордалық панкратионшы Сабит Жүсіптен басым болды. Қосымықты бірінші раундта барын салған еді. Алайда екінші раундта Сабит аяғынан жарақат алып қалды және жекпе-жекті ары қарай жалғастырудан бас тартты. Өте қиын болды негізі, бірақ жарақат алым менің шаперегім болады. Сайыстан шық бетті, солдан мен бір алдым, бойызды алып кеттім. Дайындықта негізі жақсы, дайындық болды, бәрі жақсы. Индустриялар өте мықты деңгейде өткізді. Өте рахмет айтам, ризам осындай. Турнир өте тамаш өтті, өте жоғары деңгейде ұйымдастырылған, әрбір ұсақ түйегіне дейін ойластырылған. Ал жігіттер өздерінің бойындағы барын салды, тек рахаттанып қарап отырдық. Бұл кәсіп қой, бұл керемет, бұл тек жағымды көңіл күй берді. Я, бұл турнирден жеңген спортшы да, жеңілген спортшы да бос қайтпады. Ұйымдастыру жағынан да жоғары деңгейде өткен мұндай турнирлер алдағы уақытта да жалғасын табады, дейді еліміздің жауынгерлік өнер қауымдастығының өкілдері. Жоспар көп, тек бәрі уақыт еншісінде.